ассалауму алейкум рахматуллахи уа құрметті көпшілік қауым қадірлі жамағат алла тағала Ниса сүресінің жиырма төртінші аятына тоқталамыз бүгін иншалла сондай ақ өзгелердің адал жарлары да сендерге харам бірақ қолдарындағы күндердің жөні басқа сендерге алланың жазу осы бұлардан басқа әйелдерге абыройлы болу бойы суытушы болмау шартымен қалың малдарыңды беріп әйелдікке қалауларың халал қылынды ендеше олардан осы шартпен пайдалансаңдар бекітілген мәһірін беріңдер Мәхір бекітілгеннен кейін өзара риза болсаңдар сендерге күнә жоқ расында алла толық білуші хикмет иесі дейді ә, бұл жерде айтылып жатқан мәселе құрметті жамағат ұзын аят енді жахиля дәуірінде надандық дәуірінде құдай сақтасын енді құлай ел, бір әйел бірнеше еркекке тие алады екен көрдіңіз бір әйел бірнеше еркекке тие алады бір еркектің бірнеше әйелі болған соны алла тағала бұл жерде айтылып жатқан енді біреудің әйелі болатын болса жаңа барып тағы да бір еркек үйлене береді екен міне сол мәселелерді алла тағала харам етіп тұр әйелдің бірнеше еркекке тиюін не қылды бұл аятпен харам етті еркектің алла тағала төрт әйелге дейін алуын халал етті оның бәрін тәртіпке келтірді яғни мәһр беру арқылы ә, жаңағыдай ә, не дейді жесір немесе бойдақ дейміз иә күйеуі жоқ әйелді ризалығымен мәхһр беріп өзіне әйелдікке алады сол ә, бұрынғы надандық кезеңдегі кейбір нелерді алла тағала тоқтатты кейбірін тәртіпке келтірді ә, және осы аятта пайдаланыңдар деген аятты кейбір мұсылмандар қате түсінді сөйтті да мұтаниках деген ұғым бар ислам терминінде надандық дәуірде жахилят кезінде болған ол яғни сапарда жүрген кезде ол кезде арабтар сапарда жүрген кезде жаңа әйелдермен белгілі бір уақытқа сағатқа күнге дегендей бір сыйлық беру арқылы неқылады кәдімгі ер әйел сияқты бірге тұрып уақыт өткізе береді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның кезінде алғаш кезінде болған бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям белгілі бір кезеңнен кейін бұны не қылды хадистермен ә, тыйды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам сол үшін ол харам болып есептеледі бірақ кейбір мұсылмандар осы аятта пайдаланыңдар деген осы 24 төртінші аятында ниса сүресінің ол да болады деген бір үкім шығарып бірақ ол дұрыс емес көрдіңіз ба сол үшін некенің негізгі мағынасы өмір бақи бірге тұрамыз иә немесе ажырасқанға дейін бірге тұрамыз деген ұғым бар неке негізі адам баласының нәсілін сақтау адамдардың құқығын сақтау неке белгілі бір деңгейде бізге жауапкершіліктерді жүктейді бұл тазалық алла сақтасын жаңа никах деген нәрселер бұлар ә, бұл харам нәрсе Еңі, тәртіп жоқ нәсіл жоқ шынында да адамдардың бұзылуына нәсілдің бұзылуына қоғамның бұзылуына және қоғамның бір бірімен жаңағыдай ұрыс керіс дау жанжалдың болуына әкеп соғатын ә... мәселелер міне сол үшін ислам исламнан алдыңғы кезеңдердің кейбір нәрселерін тәртіпке келтірген шарттарын өзгерткен кейбір нәрселерін алды алла тағала міні харам етті сол үшін бір әйелдің бірнеше еркекке тиюі де ол да қоғамды бұзатын нәрсе нәсілдің бұзылуы тәртіптің бұзылуы елдің ұлттың болашағы бұзылуы дау жанжалдың ә, болатын мәселелер бұлар соны алла тағала бізден бізді жақсы біледі осындай аяттар арқылы пайғамбарымыз саллаллаху ейлм кейбір хадистер арқылы осы біздің өмірлік отбасылық өмірді алла тағала бір жолға қойды енді махыр деген өте маңызды мәселе оның негізгі төрт жолы бар оны кеңірек тоқталмай қойық, бірақ мынаған тоқталып кетейік мақыр ә, қазіргі кезде қызу талқылануда әлеуметтік желде нелер жастар бір арнаға бардың, телеарнаға теле айтады жаңа, не керек бар дейді журналист мәхірдің не керек бар олай емес мақыр бұл қыздың намысы мәһір шариғат қойып берген алла тағаланың әйелдерге берген құқы Нешін? соны алла тағала жаңағы әйел күтті ғой өзін жаңа адал ақ некемен неке қиямын деп міне сол абыройын сақтады қанша ә, намысын сақтады ертең балдары ұрпағының анасы болады балдары дүниеге келтіреді және мәхір енді әртүрлі жағдай болады жаман айтпай жақсы жоқ дейді қайтыс болып кетуі мүмкін күйеуі әртүрлі жағдай болуы мүмкін ажырасып кеткен жағдайда әйелге әрқашан ол кепілдік гарантия ары өмірін жалғастыруға өзің өмір, бала, өмірін бала шағасының өмірін жалғастыруға бір не кепілдік сол үшін махрдың ең аз мөлшері пайғамбарымыз саллаллаху алейхисаламның хадисінде бар ол он дирхам пайғамбарымыздың кезінде он дирхам белгіленген ол бір динар екен алтын ақшамен дирхам күміс ақша қазіргі кезде бір динар төрт грамм 425 жиырма бес грамм болып есептеледі шамамен бір грамм алтын қазіргі кезде жиырма төрт жиырма бес мың теңге он да сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху кезінде екі қой келеді екен қазіргі кезде екі қойдың ек ақшасы ең аз мақырдың бірақ ә, үлкен шеңбер жоқ яғни yani мәхрдің аз белгіленген көп мөлшер белгіленбеген әйелдің жағдайына қарап қалай болады ә, соған бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи бір сөзінде мақырдың аз болған абзал деп та айтқан нелер бар яғни yani ер азаматтың жағдайына да қарау керек бұл маһыр белгілеп қой тағы айта кеткен жөн ұл қалың малдан ананың сүт ақысы біздің дәстүріміздегі нәрселерден бөлек дүние махрды әйел қалаған нәрсесіне жұмсай алады қаласа қайтадан күйеуіне қайтып бере алады қаласа ағайын туған туысқанын ата анасына бере алады қаласа өзі жұмсайды және махырдың уақыты белгіленбеген қай уақытқа белгіленген мысалы өмірдің бір уақыттарына ақша тапқанда деген сияқты осылай беруге болады немесе махырдың азын жартысын неке қиғанда жарсын кейін беруге болады келіскенге байланысты бірақ мақыр алла тағала құдай сақтасын ажырасқан уақытта не қылу керек ол міндетті түрде ә, белгіленген мақыр берілу керек әйелге бұл алла тағаланың әйелге берген құқы бірақ мақыр белгіленбейді неке қиылса некенің негізгі шартынан емес неке есептеледі некенің негізгі шарты білесіздер иә ол ата ананың ризалығы куәгерлер болу керек және ижап қабыл яғни yani, келісім ғой екеуінің ризалығы бірақ ажырасқан жағдай, бір жағдай болған жағдайда сол мақырдың, ә, сол кездегі мөлшері сол әйелдің ақысы қандай оқыған ба мысалы тоқыған ба осыған байланысты ғой білімді ме сол әйелдің жағдайына қарап мақыр белгіленіп сол мәһыр ә, жаңағы ажырасқан жағдайда міндетті түрде біра берілу міндетті болады ол әйелдің алла тағаланың әйелге берген ақысы шариғатымызда қойған осы алла тағаланың әйелдердің құқы болып есептеледі екен қабыл болсын